Елордадағы велотректе Синдерелла кап егерлер анықталды. Қазақстанның бірнеше қаласынан және Қырғыз елінен келген 230 спортшы көркем гимнастиканың 4 жаттығу бойынша жарысып өзіра мықтыларды анықтады. Ашық біріншілік болғаннан кейін турнир халықаралық деңгейге шықты. Азия құрлығының чемпионы Анна Алябиеваның көркем гимнастика студиясы мұрындық болған жарысқа кезінде Аннамен бірге өнер көрсеткен әлемнің 14 чемпионы Ольга Капранова қазылар алқасын басқарды. Балғын спортшыларға барынша әділ қарауға ұмтылған мамандар әрбір жас мөлшер бойынша чемпиондарды анықтады. Және үш үздікке ғана жүлде тапсырумен шектелмей, алтыншы орынға дейін бәйге таратылды. Өткені турнирді ұйымдастыру комитеті балаларға базарлық тартуды жөн көрген. Мысалы, Жанель Жайдабаева турнир ханшайымы атанды. Тоже оттуда же садом лента обруч мяч лента булава. Али купим бектину гирек себе бы бару ойда гдаешь хпада. Сондахтан ода нары бектину трасу гирек. Алгаш хорет осындай ашак турнир өткізуде. Өте сәтті өтті деп ойлаймын. Өйткені біріншіден Аняның мақсаты осы балларға сондай бір ертегі жасау, балларға өте ұнады.